Байқаудын марапаттау рәсіміне арналған баспасөз конференциясына жиналып отырмыз. Байқаудын ашылуы жайлы 2008 жылдың наурыз айында хабарланған болатын. Экономикамыз өз қаржыларымыз қайда барады? Қырқа тенен емес, ол тақырыпсыз жүріп өте ме? Ал әлем сөзі қызықты болды, сондықтан биылғы жылы баспасөзді бұл жағынан оқу өте бізге жақсы болды. Бір өкініштері мына бұқаралық ақпарат құралдарының ішіндегі электронды ақпарат құралдары белсенділігі бәсеге қарағанда ғана төмен болды. Аймақтардан бізде аймақтарда қаншама коммерциялық телевидение өте көп, былтыр қайта біраз қатысқан. Биыл олардың қарағанда олар мына белсенділігі өте төмен болды. Теле радио бағдарлама сюжет марапаттайтын Қайнар Олжай. Үшінші орын Гүл Баяндина, 31-ші канал. Мен Жұбаны әдемі іс ұйымдастырып жүрген Қазақстандағы қаржы институттарының бірі. Осы жолы да жақсы іс ұйымдастырып еді, бірақ қазылар алқасы дейтінінің аса білімсіздігінен, аса ұятсыздығынан бәйге тиесілі адамына тимеді. Тиесілі адамның бірі мен едім. Менен артық Қазақстанда экономика тақырыбында жақсы жазып жүрген экономика ғылымының докторлары жоқ. Басқасын былай қойғанда, газет журналистерін былай қойғанда, менен артық білетін экономика ғылымдарының докторларының өзі осы Қазақстанның ішінде санаулы, олардың өздері де мойындайды. А бұл жолы мені мазақ қылды бұлар. Ешқандай әлгі бәйгесінің маған ақшасына менен оны байып кетпеймін, жай ғана өздерінің ұятсыздығы үшін адам күйінеді. Мінекей қазылар алқасы Альянс банктің әдемі ісін нағыз жек көретін іске айналдырып жүрді.